Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бүгін сіздерге осындай қарақаттың вареньесін дайындайтын боламын. Бізге қажетті, яғни тазаланған 2 кг қарақатымыз қажет, және де 3 кг қантымыз қажет. Мясорубкамыздан, яғни барлық қарақатымызды жақсылап, яғни өткізіп алуымыз қажет. Қарақатымызды өткізіп болғаннан кейін осылай қантымызды салып, яғни барлығын толықтай араластырып аламыз. Енді газға қойып, яғни баяу отта осылай араластыра отырып, яғни қайнатуға кірісеміз. Қайнағаннан кейін осылай бетінде көбігі пайда болады. Көбігін осылай барлығын сүзіп алып тастаймыз. Яғни баяу отымызда 15-20 минуттай қайнатып аламыз. Міне біздің қарақаттан жасалған вареньеміз дайын болды. Қыс мезгілінде балаларыңыз тұмауратып ауырған кезде берулеріңізге болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Барлықтарыңызға ас болсын.